Былтыр желтоқсан айында облыс бойынша халықтың жан басына шаққандағы ең төменгі күнкөріс деңгейінің шамасы 19719 теңгені құрады. Өткен жылдың қараша айымен салыстырғанда бұл көрсеткіш 1%-ға көтерілген. Орта есеппен алғанда азық-түлікке солтүстік қазақстандықтар 11831 теңге, ал ақылы қызмет түрлеріне 7888 теңге шығындайды екен. Ең төменгі күнкөріс деңгейінің бесінші бөлігі ет пен балыққа және одан екі есе аз көлемде жеміс-жидектерге жұмсалған. Сонымен қатар аталған сомманың 16% тұрғындар сүт пен май және жұмыртқаға, ал бұдан қалғаны яғни 3% дәмдеуіштермен шай алуға ұқсатқан.